бір кездері Шығыс Қазақстан мен іргесін бекітіп бір облыс болған Семей облысы қазір қайтадан еншісін алып бөлек шығып Абай облыс атанды. Енді бұл жердің тұрғындары бөріктен аспанға атып қуанып жатыр. Дәл осы облыста жарым ауданы бар. Міне Қалбатау ауылына келіп тұрмыз осы аудандағы. Бұл жерде ауыл тұрғындарының балтырсыздап бас ауыра қалса жүгіретін арқа сүйейтін ауыл дәрігері бар. Есімі де ерекше Бұлғын. Бұлғын апайды ауыл тұрғындары көшеден көре қалса, тіпті тойға барса да тоқтатып алып диагнозын айтып денсаулығы туралы сұрап келеді екен. Сондай халыққа жақын адам. Ендеше бүгінгі кейіпкерімізбен біз бүгін бір күнімізді өткіземіз. Міне бұл Болғын апайдың клиникасы жеке. Бұл клиниканың жұмысын отағасымен бірге жүргізіп отыр. Отбасылық кәсіп десек болады. Жарма ауданындағы, ауылдардағы жалғыз жеке клиника екен. Осында жетістікке жетіп отыр. Міне апайымыз. Сәлеметсіздер ме? Болғын апай? Иә. Мен де сіз сияқты ақхалатты абзал жан болайын деп қадырда әдемі көрініс деп аппақ болып кейініп келдім. Қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Кәсібіңіз өрге домаласын. Рахмет. Қалай жетіңіздер? Жақсы жетті. Жақсы демалыстар. Жол енді. Бұлай бұлдыр, құлдыр жөлер бар. Иә, ондай болады ғой Қазақстан. Иә. Жеке клиника деп таныстырды, дұрыс қой? Отбасылық амбулатория. Отбасылық себебі отбасымен қараймыз. Балалар туғаннан ересек болғанша үлкен кісілерді қараймыз. Қанша жыл болды жекеге кеткеніңізге? Негізі 40 жыл. 40 жыл жұмыс істеймін. Жеке кеткеніне 22 жыл болды. Аралап көрейік, не бар мына жерде? Лабораторияда осында ма? Иә, осында иә бар. Мына үлкендерді қарадым, күндізгі стационар, мына жақта үлкен кісілерді қараймыз. Сонда адамдар қан тапсыру керек болса қалаға жүгірмейді? Иә, осы жерде тапсырамыз. Былтыр өз лабораториясы бар, алды бір шектірді. Биохимический анализатор, гематологический анализатор бәрі уақытқа сәйкес современный дейміз ғой, соларды бәрін алғанбыз. Дизайны әдемі екен, бұрынғы заманмен бұрынғы заманның дизайны сақтап қалғансыз, ағаш әдемі. Фактурный дейді ол кинода. Лаборатория бар, мына жақта. Қараңыздаршы. Балаларды осы жақта қараймыз. Әйелдер. Осында жатады. Келешекті мамаларды, келешекті мамаларды. Осы жақта қараймыз. Осында жатыр ма сонда? Жоқ, олар осы жақта 9 ай біз қараймыз оларды. Бір айдан, поликлиника, бір айдан учет қаламыз, и 9 ай біз қараймыз оларды. Біз қараймыз. А лаборатория қай жерде? Лаборатория ма? Қазір ішінде бар ма? Жұмыс жүріп жатыр ма? Көруге бола ма? Көруге бола. Бас шықса қайтеді жігіттер. Кеттік. Ал кеттік. Жұмыс жүріп жатыр екен. Міне лаборатория. Сәлеметсіздер ма? Сәлеметсіз. Лаборанттар ғой. Барлық анализ түрлері бар ма қыздар? Иә, барлық анализ түрлері бар. Пролактин, ТТГ, биохимия. Барлық анализдер, общий анализ, қан талдау және де общий анализ мәшін барлығын жасаймыз. Жақсы екен. Ал жұмыстарыңызға сәттілік. Мынадай аппараттар да бар екен. Мынау анализатор, биохимический анализатор дейміз. Мынау гематологический анализатор. Таңертең алған қандарды қосып тұр, жұмысқа қосып, анализдер өзі автоматпен шығады. Апай, ауылыңыз әдемі екен. Бізге ауырлар келеді ғой, соларға кішкене көңілдерін көтерейік, әдем болсын деп. Көктемде осындай түр-түрмен гүлдер саламыз. Бұлғын апай, пандемия кезінде апай қалай болды? Жағдай қиналған шығарсыз сізде? Қиналды кісілерге. Себебі бірінші кездерде ол белгісіз. Сізге көп келді ме? Жатты ма осында? Бізде жатты. Себебі сатурациялары 95-тен жоғары болса, олар амбулаторияға қаралды. Больницаға жатқызбайтын.
И сол кісілерді 95-тен сатурация көп адамдарды біз емдедік. Система жасадық. Аман қалғандар көп болды ма? Көп болды. Көп болды. Көп жазылып шықты. Көп жазылып кетті бізге. Рахмет айтқандарды бар, газетке жазғандарды бар. Яғни сіз сол қиын жағдайда халыққа демеу болдыңыз. Сіздің аппараттарыңыз, жаңа технологияларыңыз, сіздің жалпы ауданда, ауылда болғаныңыз көмегін беріп, біраз адамды аман алып қалып тұр ғой. Жүкті әйелдер осында келіп қаралады, бірақ босанбайды. Босанбайды. Босанады олар стационарда ғой. Біз оларды семейге жібереміз. Сізге поликлиника жүйесімен жұмыс істейміз. Біз чисто поликлиника, амбулатория, иә. Отбасылық амбулатория бізде. Жақсы кеттік, онда көрейік. Мына кісі мен жолдасым. Сәлеметсіз ба? Бүкіл жақсы, жақсы. Қалай жеттіңіздер? Жақсы, қаладан келе жатсыз ау деймін, иә? Бүкіл шаруашылық жұмысты осы кісі атқарады, көмектеседі. Бұл қайда бара жатқан коробка? Бұл не? Бұл не? А, дәрі ма? Дәрі, дәрі. Қаладан келе жатыр ма? Иә, иә, иә. Қаладан алып тұрасыз ба, сонда керек жарақты? Жақсы, сонда ішіне өтейік. Кіре беріңіз, аға. Айжан, сәлеметсің бе? Мен дәрі-дәрмен әкелдім. Сенің заказың бойынша, бәрі-бәрі. Сәлеметсің ба? Қалында бар. Аға, қаладан аласыз ба барлық дәріні? Негізінде дәрі-дәрмекті мемлекет тегін қамтамасыз етеді. Жетпеген дәрілерді Семей қаласы, Өскемен қаласынан складтардан өзіміз сатып алып, халыққа таратамыз. Тегін де бар, тегін емес те бар. Биыл тегін дәрілерден 17 миллионға үлестірдік. Халыққа тегін тараттыңыз ба? Иә, тараттық. Диспансерлі қарауда тұрған ауруларымызға 17 миллионға. Жақсы келіншек таңдап алыпсыз. Күле береді. Күле береді екен. Жақсы. Адамға бір... Келіңіз, мақтаңыз енді, мақтаңыз. Келіңіз, мақтаңыз кеп тұр екен. Өмірінде жолығатын жақсы адамдар, мен жәнім алғы жақсы адамдар сол. Соның бірі осы жұбайым. Сіз жақсы оптыр екенсіз ғой. Соның арқасында мен жас сияқты болып, өзімді мықты азамат сияқты болып сенім, себебі тірегім ғой. Қандай ғажап. Жүріңіз, тірегіңізбен бірге аралайық қарғарай. Жүріңіздер. Амбулатория осы ғой, иә? Сәлеметсіз ба, қыздар? Қалайсыздар? Өлшеуге дайын отырсыз ба? Иә. Ал өлшеңіз. Күшті ма? Болды. 36, 6. Болды, болды. Ал, сізге сәт. Сәлеметсіздер ма, бұл кісілер ауылдың тұрғындары ғой, пациенттер дейді. Ой, рахмет апай. Рахмет апай, қалыңыз қалай. Ал, қалайсыздар. Ал, жақсы көрсек, қазақ көрседі ғой. Бұл кісілер, отырыңыз апай, отыра беріңіз. Ал, жақсы. Бұл кісілер сіздің неше жылдан бергі пациенттеріңіз? 10 жыл болды мен пациент болғалысы. Атыңыз кім? Такажена Балкия Мировна. Балкия, Балкия. Бұл кісілер сіздің бірнеше жылдан бері пациенттеріңіз. Әр кісінің жағдайын жаттап алған шығарсыз. Мен білем, бүгін тойға баратын кісі. Неше деп аласыз? 17-00. 17-00. Біздің амбулаторияға дәрігерлерден өздеріңіз байқап отырсыздар. Әрқайсымыз немен-емен ауыратымыз емес, әрқайсымыздың отбасымыздың жағдайын тіпті бүгінгі сағат нешеге дейін тойға баратынды біліп отыр. Мінекей, әрқайсы біздің, бұдардың әрқайсы врашынан бастап, медбикелеріне дейін біздің семьямыздың бір мүшесі секілді. Жанымыз қиналса, сүйек балтырымыз сыздаса, мінекей осы кісілерге келеміз. Енді біз мына жақты аралайық. Сәлеметсіздер ма? Қалайсыздар? Келіңіз апай. Бұл енді дәрігерлер, ақхалатты абзал жандар, медбикелер, сіз дәрігер, педиатр екен, иә? Сіз өз ауылдың баласысыз ба? Көрші Бірлік деген ауылдың баласымын. 2015 жылы осы мекемеге тамыздың 3-ші күні жұмысқа кіргем. Емен, дипломмен ауылға ма қандай? Дипломмен ауылға бағдарламасымен бүгін мекемеде мені қалаға барып, ярмаркадан таңдап, шақырып өзіне. Сол арқылы жұмыста осында келдім. Содан бері осында? Содан бері педиатр мамандығы мен осында жұмыста жатырым. Бағдарлама ғой. Дипломмен ауылға мен үй алдық, көтерме ақша алдық. Жақсы. Осы мекемеде жүріп үйлендім, балалы болдым. Әйеліңіз дәрігер ме? Әйелім дәрігер емес. Жақсы, сәттілік. Сәйра. Бұл кісі қанша жылдан бері жұмыс істейді? Осы мекемеде Мұхаммед
қоласында 19 жыл болды. Вау, ең көп тұрмын. Ең бек өтілесі кісті. Рахмет сізге, Сайра. Енді менің бойымды өршеп берсеңіз, халыққа көрсетейінші бойым қанша екен. Өзі ұмытып қалам. Сұрағанда ұмытып қалам қанша екен. Иықпен иықты. Аяқпен аяқты тұрасыз. Бәсе. Әзілдейтін еді, Мадоннаның бойымен партия деп 163 дұрыс па, дұрыс емес? 163 бойымыз. Дұрыс екен. Ал жақсы, сәттілік, аман болыңыздар. Енді адам көп ауырмасын, бірақ сіздердің де әрқашан жақсы жағдайларың жақсы болсын. Саламатсыз ба? Пациент келіп жатыр екен ғой. Нәрсе, жалпы тәжірибелік дәрігер. Саламатсыз. Телевизорға жаман көйлекпе түсіп қалдым деп ойымдап отыр. Тойға келген жоқсыз ғой, әдемі ғой көйлегіңіз. Апа, көйлегіңіз дұрыс болмады деп ойымдап отырсыз ба? Көйлегіңіз әдемі ғой, шифон. Бұдан артық не көйлек керек, керемет қой. Аяқ астынан келіп қалдыңыз енді, алдын ала ескертіп едік, қап камзол киіп келетін едіңіз. Бұл кісінің қай жері ауырады? Мен белім, қойным ауырады, асқазаным ауырады біраз. Ой, жақсы болып кетесіз, шауып кетесіз. Мынадай немереңіз бар уақытта, ойбай, қайдан ауырасыз? Шақтыш. Ой, жарайсың. Жақсы, сала беріңіздер біз, апай. Бұл кісі медбике. Енді мен мынадай сұрақ, осы жерде айта кетейік, бұл кісілер менің түсінгенім тегін алып жатыр, иә? Мен ойладым, жеке дегенге қазір ана жерден ақша төлейді екен деп қасынан. Бәрі тегін алады. Сізге мемлекет төлейді? Иә, иә. Жақсы оған екен. Мен ойлағам, қауыл тұрғындар қалай приемға ақша төлейді қабылдауға деп. Бәрі тегін. Жақсы, жақсы жасап қойған. Ал, біз ары қарай кетеміз ба онда? Міне біздің ауылымыз, бұрын Георгиевка деген, енді Қазақстан тәуелсіздік алғалы Қалбатау ауылы болды. Өзім 59-шы жылы осы ауылда туғамын. Осы ауылда мектеп бітірдім. 76-шы жылы Семейдің медициналық институтына түстім. Оны 82-шы жылы бітіріп, осы ауылға келдім. Сол кезден 82-шы жылдан бастап, осы ауылда жұмыс істеп жатырмын. Мына жаққа мен 2000-ші жылы мені шақырды. Себебі 2000-ші жылы аудандық ауруханада айтады ғой, тіркелген халық болмау керек болатын. Сол кезде үш жеке меншік амбулатория ашылған мына жерде. Содан кейін содан біз ғана қалдық. Сіз сонда жеке меншік амбулаторияны сатып алдыңыз, иә? Енді кәсіпкерсіз ғой, ақша бар. Иә. Иә, малый средний бизнеске жатамыз біз. Өз жұмысыңыз жақсы көресіз, иә? Жақсы көремін. Өйткені 40 жыл бір күн үзілісті жұмыс істеу, ол тек жақсы көретін адам қолынан келеді. Жақсы көремін жұмысымды. Әлі де жұмыс істеп жатырмын, халықпен жұмыс істеген өте жақсы. Өз нәтижесін көреміз. Иә, бәрі таниды. Барлығын ойындап тұрасыз. Иә, ойындап тұрамыз. Тойға баратын үшін біліп отырсыз ғой. Ауылда тұрғаннан кейін бәрі ауылдастарым, өзім туыстарым сияқты біз. И жас мамандар қайда айтамын, әрбір адам келген адамға сендер қараңдар, туысым келдім деп. Өз туысыңа қалай қарайсың, солай қараңдар деп. Ну, солай үйретіп жатырым. Ең бірінші, қабағы дұрыс болсын дұрыс қой, көңілі дұрыс болсын халыққа, қабағы қатулы болмасын деп болсын. Иә, солай үйретеміз. Мұқият тапсырдыңыз, иә? Адаммен сөйлесу керек, бүкіл жағдайын сұраймыз, бізге сенеді халық. Айтып отырмын ғой, тіпті тойға дейін барады, балалар қандай жетістікке жетіп жатыр. Міне өткенде звондап жатыр бір біздің ауырымыз. Екі баласы оқуға түсті, соған айтады ғой, ой, жыладым, қуанғаннан мен жыладым деп. Соған айтып отырмын, тек қана дәрімен ғана емес, сөзбен де емдейміз. Нағыз дәрігер осындай болып. Махаббат, қызық, мол жылдар, Әзілхан Нұршайықовна қараңыз. Әзілхан ағамыздың жалпы шығыстан екен білетін біз. Сонда бұл осы аудандық ма? Жарма аудандық. Міне қараңыздар. Қай ауылдан?
Ақбұзау деген ауылдан, осы жерде жақын, алыс емес. Қанша шақырым? 15-20 шақырымдай болады. Енді жарым ауданның орталығы деп, иә? Иә, бізден белгілі адамдар шыққан. Осы біздің ауданымыздан. Тұрсынхан Абдырахманова деген, Әди Шарипов, Роза Рымбаева біздің жерлесіміз. Қай ауданнан? Осы жарым ауданнан. Жангистөбе деген жерде станцияда тұрған. Ол мына жерде 30 шақырымда. Роза Рымбаеваға сәлем жолдаңыз? Роза Конышовна, сәлем сізге жерлестеріңізден. Дәулет Тұрлыханов, палуан, ол да осы жармалық. Соны айтам. Киелі жер. Кітаптағы Ербол деген осы кісінің өзі ғой енді. Прототип. Махаббат туралы күні бүгінге дейін жастарға ақыл айтып кеткен, махаббаттың мәнін анық түсінген, өзінің асыл жарына өмір бойы адал болып өткен атамыз ғой. Махаббаттың символ дейді осы екі кісіні. Тамаша өзінің жарымен бірге. Екі аққу. Бағана біз машинамен өтіп бара жатқан уақытта Зере анамыздың біз ескерткішін көріп қалдық. Негізі бұл жерде ескерткіш көп екен. Міне тұр. Мақтанамыз өзіміздің жерлестерімізбен. Зере анамыздың да ескерткішіне барайықшы, көрейік жақынырақ. Жарым ауданын шыққан оқсы. Міне Гүлназ, бұл Зере апамыздың ескерткіші. Зере апамызды Найман руынан. Біздің жарма ауданнан шыққан. Енді қызық ақпараттар алып жатыр. Жарма аудан, яғни осы ауданнан шыққан, е? Иә, бәрі осы ауданнан шыққан. Абаймен бірге отыр ғой. Апала Абаймен. Абайдың қиялына қанат бітірген осы Зере әжеміз ғой. Абайды Абай қылған, е? Абай қылған, иә. Құнанбайдай тектіні дүниеге келген, одан Абайдай текті туып отыр ғой енді. Мен анам Тобықты, сол Абайдың руынан. Мен әжем Абай ауданнан шыққан, Қарауыл ауылында тұрған. Енді дәл осы жерде осы әңгіме орынды. Иә, менің нағашыларым. Абайдың руынан шыққан, е? Шыққан, иә, Абайдың руынан шыққан. Мен ауылдарыңыз әдемі екен, ескерткішке толы. Орталық көшені аралап шықтық. Үлкен аудан екен, жақсы дүкендер де бар, бәрін көріп жатырмыз. Апай, енді сіз өз жұмысыңызды ақ халатты абзал жансыз. Үйде қандайсыз? Үйде әйел, кәдімгі тамақ пісірем. Өзіңіз дайындайсыз ба? Кір жоғым, өзім дайындаймын. Балаларыңыз қайда? Балаларым Алматыда, Алматы оқыған, сол жақта қызым тұрмысқа шықты, ол үйленді. Демек ағамыз екеуміз. Иә, екеуміз. Түскі асты өзіңіз үйге барып дайындайсыз ба? Иә, үйде. Бізде бәріміз үйге барамыз. Кафеге ешкім бармайды. Қазір енді түскі астың уақыты болды. Иә, сол үйге барайық. Абзал жанның отанасын айналатын кейпін көрейік, неге бар? Жүріңіздер. Апайдан сұрап келе жатырмын, осы ауылда үш полиграфия студиясы бар екен, соның біреуі кім дедіңіз? Халел. Халел. Ол кісі Халелмен жұмыс істейді екен. Иә. Халел амасы ма? Қалың қалай? Біздің бейджеттер дайын ба? Дайын. Саламатсыз. Алып кетейінге мен соны келдім. Саламатсыз ба, Халел? Саламатсыз. Себеппен сізге телевидениеге түсіп қалдыңыз ғой? Иә. Жақсы. Қазақша бәрі де жақсы. Рахмет. Медбикелердің, дәрігерлердің аттары. Иә, дәрігерлердің аттары. Мынау жаңадан келген дәрігер. Артығы тұру керек қосылды. Жаңадан келгендер жаңадан жасадық. Қаншаға шығар? Біреу 500 теңге. 500 теңге. Жақсы бағасы. Рахмет. Жақсы күндес мен мәшінде күтіп тұрайын. Сау болыңыз. Енді Халелді келгеніңе көрсетейік жұмысын. Халел, қанша уақыт болды бұл бизнесті бастағаныңызға? Биыл 9 жыл болды. Қайдан оқып келдіңіз? Мен негізі өзім Семейде геологиялық барлау колледжін бітірген. Бір жылдай жұмыс істедім де, соң осы кәсіпті аштым. Жақсы, ауылда үшеуі бар екен, клиент жете ме бәрімізге? Сіз үшінші? Жетеді, иә, мекемелері бар. Бұл кісі ағаш ойып жатыр. Лазермен, иә? Шежіре дайындау процесі. Бұл жақта да тренд па, шежіре жасау? Енді келе жатырмын, астанатты биыл мен ақпан айында алдым.
енді-енді заказ беріп бастап жүрмін. Мемлекеттік бағдарлама ма, грант па, бұл қалай болды? Өзім наличкамен алдым, ал ар жақ жұмыстың бәрін бұл 2013-те жұмыспен қамту 2020 бағдарламасымен алған. Кредит алып 3 миллион. Соны міне дамытып жатырмыз қазір таңда. 3 миллион өзіңізде қалды, қайтармайсыз, е? Мемлекет. Жоқ, қайтарымды. Қайтарып тастадыңыз ба? Уже 2018-де бәрін бітті. Пайдаға шықтыңыз, е? Бәрі келді. Ауылда той көп, е? Міне көріп жатырмыз. Алмас, бір жас па? Жоқ, Алмас деген бұл дүкеннің атауы. Ал, мынау Асқар тау әкеміз 60 жаста дейді. Бұны баннер дей ма? Баннер дейді. Жаңа жасқа толдыңыз басып қадам, келгі сабырмен асықпаған. Өлеңді шығармайды шығар, шығарып әкеп береді шығар. Өлеңді клиенттер өз әкеп береді, жазуын, атауын, мен жайған эскизін жасап. Айына қанша той болады енді, мынадай шығарса, шамамен білесіз ба? Айына енді кем дегенде бір 10-15 шақты той болады. Бір студияға келетін, е, ана студияларға тағы бар ғой. Иә, олар бар. Той көп болсыншы, иә. Абай. Біз енді Абайдың жерінде жүріп, қайда қарасақ та Абайды көреміз ғой. Дұрыс қой. Абай мектебіне. Заказдары. Абай енді бүкіл қазақтың Абайы, бірақ туған жері болғаннан кейін жиірек көреміз Абайдың суретін, Абайдың мүсінін деген бұл жерден. Рухани жаңғыру. Мынау жаңағы айтқан қайтарып тастаған. Несиесін қайтарып тастаған. Не дейді, станок па бұл не? Широкоформатный принтер, үлкен форматтағы принтер. Бұл кәсіпті не үшін таңдадыңыз? Өзім осындай компьютер жағына, дизайн жағына жақын болдым. Және де ол жылдары тоқ-тоқ осындай дамып келе жатты бізде. Сол үшін осындай таңдадым. Әрі біздің ауданда ондай болған жоқ. Нарыққа кіріп алдыңыз, дер кезінде. Жақсы. Мынау қиып бастапсыз, жалғастыра беріңіз. А, осылай шығады екен ғой, а? Иә, жабысып қалмас үшін. Енді бұны жинаймыз ба? Бұны жоқ, ары қарай. Бұны қалай алып кетеді? Краскасы кеткенше 2-3 сағаттай тұру керек. Егер қазір бүктеп тастасақ, краскасы бір-бірінен жағылып, уже бірақ қосылады. Ал мынау тақтайға қалай бекітесің? Үлкен ғой. Біреу көмектесе ма бүйтіп жүргенде? Мектептерде өзінің орындары бар, уже дайын. Мен мынаны аударып, бүктеп, кольцосын тағып беремін. Соң клиент барады ғой, уже іліп алады өзі. Апай сізге жиі тапсырыс бере ме? Бейджиктен басқа ол кісіге не істеп бересіз? Апай, иә, баннер беріп тұрады. Анағы осы жылы алдыңғы жылы коронавирус болған кезде сол бойынша көп мәліметтер шығардық, баннер шығардық, маска тағып жүр деген сияқты табличкалар сондай. Апай басқа жаққа кетіп қалмай ма? Тек қана сізге келе ме? Өзімнің тұрақты клиентім болған апай бұрыннан бері, 2013 ашқаннан бері. Ауылда осылай бір біріне көмектесіп, бір бірін демеп жүреді. Иә. Жақсы. Кәсібіңіздің несібесі мол болсын. Рахмет. Апай күтіп қалыппыз, бара берейік. Жақсы. Ит бар екен, қандай тұқым? Овчарка ма? Жоқ, жай ит қой. Ит жақсы көресіз ба? Итті осы үй жануарларынан ит неге екенін білмеймін, жақсы көрем. Жақсы көргенім, соншалық қой ұстамаймын дейсіз ғой. Мал да ұстамаймын осы итті. Өзім тамақ пысырамын. Басқа неден тамақ жемейді, міне тамағы дайын. Не жемей ма? Қалдықта? Жоқ. Мен әдейлеп өз қолымнан пысырып берген тамағымды ғана жейді. Көрейікші қандай тамақ пысырып дайындап кетіпсіз. Ол кәдімгі рожки, сүйек. Күніне қанша мезгіл осылай пысырып бересіз? Шуатып адам сияқты. Сізді қуантып тамақты да сағынып тұрған шығар. Мен де сағынып, менің беретін тамағымды. Ол мына жерде клубника тұр ғой. Малина ма? Иә, малина. Клубникада малинадан кетті 10 литрден аса. Көрің, мына қараңдар. Мына қараңдар міне. Иә. Осыдан вареньені пісіріп алдық. Иә, 10 литрден аса пісірдік варенье қазір. Өзі жейсіздер қазір. Енді шиені көрсетейік. Мына жерде шиені. Туф, қандай дәмді. Иә, керемет дәмді. Пісіп тұр. Енді мынау уже біткені деген сөз. Мынау біздің вишня. Осы вишнядан, шиеден. Алып беріңіз аға, не шие тұр. Енді пысқандары, қалғандары. Бұл жақтың тағы бір сөзі пысқан деп айтып жатырмын ғой. Пысқанда, иә? Пысырамыз ба? Тамақ?
Тамақ пістейміз. Тамақ пісірамыз. Пісірамыз тамақты. Бұлар да піскен кезінде ғана. Жұлынат, алынат, жиналат. Бұл жақта тілін, диалектілерін айтып көте отырам, осынсы менде қызық қой, қазір көремендер көріп, солай дейма деп таңғалады. Піскан дейді, пісірамыз дейді. Ағамына алма жатыр ғой жерде, піскан ғой, бұл? Піскан, бұл енді кішкене құрт не еткен құстар өте жиі кездеседі, иә. Жуу керек, піскан алма, иә? Піскан алма. Себебі қолда жатыр ғой жерде. Мынау қандай ағаш дейсіз? Рау ағаш. Неге ем? Қандай ем? Асқазанға. Енді менде мынадай сұрақ туып тұр. Сіздер дәрігерсіздер, көбіне дәріні насихаттайсыз ғой, дәрін жазып бересіз. Бірақ халық медицинасына қалайсыз, жақынсыз ба? Жақын. Өзіңіз халық медицинасынан рецепт жазып бересіз бе? Жазып береміз, шөптерді жазып береміз. Апайың енді бұл медицина болғандықтан жазып береді. Но негізінде мына шөпке неге біз өте қат қараймыз. Қолдайсыздар? Қолдаймыз. Көп шай ішеміз кешке. Жаңалықтар болатын болады болса, қандай шөп пайдалы екенін, неге пайдалы екенін оны қарап отырамыз. Демек апайымыз жаңағы пациенттеріне шөптерді де жазып береді. Иә. Кеттік. Апайымыз өзгеріп көп тұтанмай. Дәргер емес, келіншек болыпты. Отанасы, иә? Отанасы. Компоттарыңыз әдемі екен. Үйдегі шие, алма, сол осылай қайнатамыз. Пісіреміз. Пісіреміз. Бүгін пісіреміз деген сөз үйретіп кетейін апайларға. Компоттарына бақтан шыққан жемшіректен басылған компоттар. Келмет дәмді сіздерге ашамыз қазір. Апай, дәмін көресің? Иә. Не болайын деп жатыр мына жерде? Иә, қазір қамыр илейм. Біз жақта жайма дейді. Жайма дейді, иә? Біз жайма жаямыз дейміз. Дәрігердің үйінде міндетті түрде дәрі тұрады. Конкретім, иә. Ал, көреген сіздің мына образыңызды ашайық. Иә. Орамал таққан әйелім ғой. Өзіңіз жүгіріп келіп тек бәрін. Иә, мынаны жайғай саласыз ба, шаруаны бітіре саласыз ба? Иә, бәрін өзім жасаймын. Бәрін өзім жасаймын. Мен көмектесейін бе? Айзаша, мен көмектесейін, жаңа мен қолым жудым ғой ана жақтан. Қамырыңыздың несін, сапасын тексеріп жатырмын ғой. Иә. Жақсы дейді ме екен? Езілмесін деп. Қатты, иә? Әзілдеймін сіз. Мен үйрететін жағдайдасыз ғой, мен сіз емес. Әзілдеп жатырмын ғой. Қатты екен. Дәрігердің қолы қатты болады. Бірақ етке осы керек қой. Осындай керек, яғақамыз. Сіз бастайын не? Ну, қалай жасасын. Оны алу керек енді, а? Ал, арғарай өзіңіз кітапсыр. Арғарай өзіңіз кітапсыр. Балашығын өсірдік, мектеп бітірді, екеуді. Қандай мамандық? Мамандық. Қызымызды, ұлымыз Академия транспорта и коммуникация деген бітірді. Ол да кредитке түскен, ол кезде кредит болды ғой. Қайда тұрады қазір? Олар екеуі Алматыда. Жиі келе ме ауылға? Жоқ, жиі қазір келмейді, себебі балалар кішкентай. Мына пандемия кез басталды ғой, содан кейін келмейді. Өзіміз жиі барамыз. Алматыға? Иә, олар кішкентайлар қорқамыз. Сағынамыз. Ондай жоқ бізде? Иә. Ну, түбінде бәрі сол балалардың қасына барамыз ғой. Иә. Балалардың қасына болу керек. Себебі қартайғанда шама келме, пока шамамыз келеді. Қазір енді қыздайсыз ғой, апай. Шүкір, иә. Шамамыз келгенше өзіміз пока тұрып жатырмыз. Былай, балалар айтады, көшіңдер, көшіңдер дейді оларға. Біраз ойлаймыз, оларға да көмектесу керек. Немелер мектепке барады. Қалаға барғанда қаланың шуын көтере алмаймыз. Шудан шаршап келеміз. Оларда көлік өте көп. Содан кейін ана пробкалары, ой, шаршастады пробкалары. Келіңдер, асқа келіңдер. Енді қазір. Қазір, біне бабушсаға келе жатырмыз. Отырыңыздар. Апай, мынаны түнде пісіріп қойғансыз ғой, түнде. Етті қараңыздар. Таңертең ерте тұрып. Мына жаңа компот па? Иә, жаңа компот. Үлкен дастархан басында үшеуміз отырамыз. Бисмилла, дәмін татайық. Ер адам бастасын.
ауылдың жайын айта отырайын. Біздің енді өмір тек қана жұмыс емес, қуаныштарға да, қайғыға да баршылық. Енді осы өткен сенбі күні бір қызымызды тұрмысқа шығардық. Сол кезде жаңағы ұжымның бірлігін көрдік. Тағы қанша қыз бар? Күйеуге келгенде отырған. Үш қызымыз бар. Бұл енді қалжың ретінде ғой. Ойлаймыз енді Оршақтың бір жігіттері сол қыздарды алып, осы ауылдың, иә, ауылдың Оршақта қалса екен деп. Күйеуіміз себебі әбден өзіміздің баламыз сияқты үйреніп кеткен. Үйретеміз. Және керек қой, мама. Иә, керек мама. Сіз бетсеңізші аға. Сіз Оршақтың жігіттерімен келісім шарт отырыңыз. Ана үш қызды қайткенде де қарат. Ештеңе білмеймін. Осы үш қызды қаратып үйлен деп келісім шартқа отырыңыз. Кейбір кездерде қалжыңдап та айтамын осы сөздерді жеткізіп. Мысалы біз апайың екеміз қосылғанымызға міне 40 жыл болады. Көзді ашып жұмғанша. Өмір болғаннан кейін суығы да, ыстығы да болады. Соған төзе білу керек. Мысалы біз енді осынша жасқа келгенге дейін бірге жұмыс істеп келатырмыз. Себебі бірімізді біріміз түсінеміз. Ұмдап айтқан нәрсені де түсінеміз. Бірімізді біріміз қолдаймыз. Біреуіміздің қабағымыз қатып бара жатса, не болмаса, көңіліміз толмай жатса, екіншіміз көңілімізді сұрап, соны көңілдетуге тырысамыз. Біз бірінші майда үйленгенбіз. Ол кезде орыс халқының арасында сонда бізге айтты, ой, бірінші майда үйленуге болмайды. Вот кейбір жастардың арасында болады ғой. Майтса будете деген сөз бар. Майтса дейді, иә, сол бірінші майда үйленгенбіз. Сөйтсек. Түкте ол. Қанша жыл? Иә, 40 жыл болды. Құдайға шүкір, 40 жыл. Негізі, рас, мына той саласын істейтін адамдар айтады, әлі күнге дейін айтады, мамырда той жоқ дейді. Соған әлі сенеді. Үйленбеді екен. Міне, айтыңыз. Ол адамның байланысты. Мамырда да үйлене беріңіз. Міне, дәлелі 40 жыл бірге. Құдайға шүкір. Үй осы, жол жүріп келеттіңдер. Жолдарыңа компот сендерге бағана. Ой, рахмет. Сүрген. Ой, рахмет. Жігіттерді әшеміз жолда. Үйге келіп, қонақ болыңдар, ат басын. Тағы кейсендер, е? Е, тілеңдер осында. Енді есік ашық. Рахмет. Көрдіңдер. Қай жерде тұратынымызды, тіршілігімізді көрдіңдер. Ал кесеңіздер, қабырғасыңыздар кетіңдер, е? Әр қазақтың ауылында бір-бір үйіміз бар деп есептеп жүрміз, осы ауылдастардың арқасында. Дұрыс қой, дұрыс қой. Рахмет аға, аман болыңыз. Жолдарың болсын. Жолыңыз болсын, сіздің жолыңызды берсін. Рахмет көп-көп. Ой, аман болыңыз. Жолдарың болсын, е? Адамдар ауырмасын, бірақ жағдайларыңыз жақсы, көңілдеріңіз көтеріңкі болсын, ақшаларыңыз көп болсын, пенсияларыңыз көп болсын болашақта. Жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Міне, осындай берекелі отбасындағы бір күніміздің қалай өткенін өздеріңіз көрдіңіздер, ағайын. Аман саулықта жүздесейік. Біз сіздің де ауылыңызға келеміз. Күтіңіз. Сау болыңыз. Сау болыңыз.